ал ресей бүгіннен бастап 30-шы маусымға дейін бидай қара бидай арпа және жүгері экспортын тоқтатпақ бұл туралы ресей ауыл шаруашылық министрлігіне сілтеме жасап интерфакс агенттігі хабарлады негізі әлем тұтынатын бидайдың 30%-ті ресей мен украинаға тиесілі ал қазір дүние жүзіндегі астық қоры 57 миллион тоннаның төңірегінде екен бұл қор 27 тәулікке ғана жетеді осыған байланысты мамыр айына арналған бидай фьючерстерінің бағасы да өсе бастаған